Şapağatı mol peygamberlerimizin ömürde atkıratının kizmeti bir bulğanmen kudretti küşte Kudaydın buyruğumen olardın dağ derecesi adamzat qoğamında alatın orny künü bürünügi belgilep qoyulsa kerek. Sonda peygamberlerden qay qaysı da şeke xalq qoğumdara kizmet atkarsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah tağaladın qalumen bükül dünya jüzü xalqtar üşin jiberilgen. Bugünkü videomda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömürü turalı aytatın bolamın. Көрмесіздер ме? Канаға тіркеліңіздер. Жер бетін рухани қараңғылық басқан. Барша әлем адамзат баласының небір хайуандықтарына куә болып, санасында сәулесі барлардың рухы мен жүрегі қан жылған заман. Адам азып ел тозған, жақсылықтың жұрнағы да қалмай бара жатқан уақыт. Жер жүзі бақыттың, қуаныш пен шаттықтың бастауы. Тәхвит, яғни бір жаратушыға сенім дегенмен марқұм еді. Қайда қарасаң да күпір, күнәхариаттың әбден көлеңкелеп тастаған. Әркім әр нәрсеге табынып, бұлар болмастың бәрін қолдап, Тәңірге жаратушыға айналдырған. Ақиқат билеушінің шын жаратушысын іздеп аласұғын, көгілдер медет іздеп жанталасу еді. Адамдар надандықтың шегіне жеткені сонша, зұлымдық пен күпір батпағы қалыпты жағдайға айналған. Күштінің әлсізге, әлімжеттігі дәрменсіздігінің жапа шегуі ешкімді де елеңдетпейді. Күллі әлем қайғыға шомып, қасірет толы көңілдер уайымға берілген. Ақыл мен сананың рух пен жүректі рухани қыспаққа алған көпіршіліктің, көп құдайлықтың бұлайша жалғаса беруі мүмкін емес еді. Құдіретті күші Алла тағаланың пенделерінің әрі қарай надандыққа мың шерге шыдай беруіне өз тарапынан медет жібермей қалмаса шындық еді. Өткені ол қайырымдылардың қайырымдысы ең мейірімді жаратушы. Аллах осына тұманды сейілту үшін рахымдыларының дәлелі ретінде ұлы тұлғаны қасіретті Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дүниеге жолдамақ болады. Дүниенің рухани кейпін өз нұрымен сәулелендіріп адамзатқа пері мен періштеге бүкіл болмысы мәңгілік бақыттың жолын көрсететін жол бастаушының келер күні таянғанын. Әлем үлкен ізетпен өз сұлтанының тағатына күтуіне. Жаратылыстағы әрбір зат өздерінің тән, тілімен, әрекетімен теңдессіз тұлғаға қош келдің деуге дайындалып шаттанып тұрады. Миллади 571 жылы көкек айының 20-сы, Рабиул әлех ай календар бойынша айдың 12-ші түні, піл оқиғасынан кейін арада 50-55 күн өткен. Меккенің қарапайым отауларының бірі, дүйсенбінің таңы атуға жақын сәресі уақыты. Осы қарапайым ғана үйде құтты сәтте жалғанда жалғыз рет болатын қайталанбас керемет оқиға жүзеге асты. Екі дүниенің сұлтаны хазіретті Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям дүние есігін ашты. Сол мезеттен бастап бүкіл әлем бүгінгі дейінгі қайғы қасіретін ұмытып шаттыққа кенеледі. Қараңғылық түндегі сыпырылып айнала нұрға бөленеді. Бір дүние ерекше толықсыған. Дін сұлтаны көзін ашып өмірге нұрға толды бар дүние көңілдер деп тербенеді. Жер жүзінде бірде бір анаға бермеген ұлы құрмет иесі атанған әзиз ана Әмина бақытты сәтін былайша баяндайды. Жүктілігімнің алтыншы айы еді. Түсімді бір кісі, ей Әмина, сен әлемге қайыр береке әкелетін сәбидің анасы боласың. Атын Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям деп қойғайсың. Бұл құпияны ешкімге тіс жарып айтушы болма деп ғайып болған еді. Сөйтіп жүргенде босанатын уақыты келді. Қайын атам Әбдімәтіліф қақпаны тауып етуге кеткен. Үйде отырғанын, құлағыма бір түрлі дауыс жетті. Қорыққанымнан не істерімді білмей сасып қалдым. Дәл сол сәтте бір аққұс пайда болды, ұшып қасыма келді де қанатымен арқаны қақты. Солай екен, қорқынышым сейіліп сала берді. Айналама көз жібергенімді ақ кесемен ұсынылатын шәрбатты көрдім. Қолыма алып іштім, жаным мен нәнім тұрға бөлінгенін сезіндім. Сонан соң Мұхаммед өмірге келді. Пайғамбарымыздың бір ерекшелігі арқасында екі жауырыны арқасында дәл жүрек тұсында нәбилік пайғамбарлық мөрі, яғни хатами нүбәти арт бартын қызғылт түсті үстіне қыл өскен менің үлкендігі кекілік жұмыртқасындай болған. Бұл белгі ардақты пайғамбарымыздың көптен күтілген соны пайғамбар екендігін тағы бір дәлелді. Дүниенің сұлтаны пайғамбарымыз туылған сәтте атасы Әбдімәтіліф қақпаның жанында Құрайыштың ақсақалдарымен бірге әңгіме дүкен құрып отырған. Сүйінші хабар деп оған жетті.
Әбді мәптің қуанышы қойына сыймай, үйіне қалай жеткенін де аңғармады. Торсық шеше немересін құшағына ала салып, емірене аймалады. Әлден уақыттан соң немересі ұлы Әбул Талипке ұстап тұрып, «Осы баланы саған аманат еттім. Осы ұлымның мәртебесі биік, ерекше құрметке бөлетін жан болды» дедім. Шаранаға ат қою құрметті атасына берілді. Атасы ойланбастан Мұхаммед болсын деді. Арабтары жаңа туған сәбиге ата бабаларының атын қою рәсімі елден бері көпшіліктің «Неге аталарымыздың бірінің атын қоймадың?» деген сауалына атасы «Ұлымның өмірінің ғибратты да баянды болып, Аллах тарапынан да адамдар тарапынан да мақтауға лайық болған қалаймын» деп жауап берді. Шынында да Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалям пайғамбар Аллахтың барша адамзат баласының тіпті періштелердің мақтауына ие болған бұл дүниедегі жалғыз адам. Өткені ол осынша мақтаға, марапатқа, құрметке лайық жан. Мұншалық мадаққа терең иманы, Аллах жолында ынта ықыласы мен әс жоғары әсемді көркем мінезді құлқы арқылы қол жеткіздім. Бұл мәселе оған теңдесі ешкім болған емес деп айтады.